Қарағанды шенеуніктері де Шахан елді мекеніндегі жылыту қазандықтарын жаппай тексеруге кірісті. Трагедия болып, 9 адамның өмірі қиылғаннан кейін, әйтпесе бұл қазандықтар бұған дейін ешбір жауапты органның қадағалауында болып көрмеген. Қауіпті болып саналатын автономды жылыту қазандықтары ғимараттан сыртқа шығарылады дейді шенеуніктер. Өңірде мұндай жүйеге 683 нысан қосылған екен. Оның ішінде емхана, әкімшілік сияқты ғимараттар да бар. Әлеуметтік маңызы бар нысандардан жылыту пештері бюджет ақшасына шығарылады. Ал көпқабатты тұрғын үйлердегі қазандықты жертөледен тыс жерге орнату үшін ірі кәсіпорындармен арнайы меморандум жасалатын көрінеді. Атқамінерлер автономды жылыту қазандықтары мен Шалғайдағы 4 бірдей ауыл тұрғындары жылынып отырғанын айтады. Облыс көлемінде 30 көп қабатты тұрғын үйде қазандықтар үйлерін жер төлелерінде бірінші қабаттан орнатылғаны анықталды. Сол бойынша биылғы жылғы кестеге жоспарласаңыз жылу маусымы аяқталғаннан кейін жаңағы айтылған 30 қазандық жер төлелерден шығарылып бөлек қазандықтар ғимарат салынып соған орнастырылады.